Бәріңе сәлем, сіздермен бірге Youngsters. Youngsters сіздерге жаңа бейне баянын ұсынбақ. Неге бәрі бұлай туындысымен Youngsters өздерінің шығармашылықтарындағы жаңа дәуірді бастауда. Ол не десеңіз? Біз жаңа дем алдық демекшіміз ғой. Жалпы компания жаңа дем алады, жаңа группалар шығады, біздің топта жаңа бір қадам басады, жаңа бір деңгейге. Соған қарағанда топ кәдімгідей өсіп қалыпты. Барлық мағынада дерлік, себебі айтып жатқан әндері де өзгелеріне қарағанда ерекше. Неге бәрі бұлай деп аталған атының өзі жаңағы бүкіл жағдайлар керісінше кетіп жатқандықтан, қарым-қатынаста да жалпы адамның өмірінде бір болатын уақыт болады ғой, жаңа депрессия деп атайды, әртүрлі сол бүкіл жағдайдың кері жағымен жүрген кездегі айтылатын сөздер өлеңде жалпы. Негізінен менің ойым сондай. Ал Youngsters-тың айтуынша түсірілім барысында олар екі жұп боп бөлінген, сондықтан бір-бірінің не істеп, не қойғандары жайлы түсініктері жоқ. Жалпы клиптің де нақты не туралы екенін біз толықтай білмейміз, себебі сол үшін біз бүгін өзіміздің режиссер Тұрсынды алып келдік, барлығын сіздерге түсіндіріп береді. Тұрсын деп тұрғандары егіздердің бірі ғой. Я, ол енді клипмейкерлікке аяқ басты. Ал Youngsters-тың жаңа бейнебаяны оның дебюттік туындысы. Маған осы бейнебаян түсіруге тапсырыс түскен кезде, және әнді жіберіп, ол әнді мен бірнеше түн бойы тыңдаған болатын. Және әнді тыңдаған кезде бір сұрақ келеді басына. Ол неге бәрі бұлай деп. Менің ойымша, өзім ойлана келе, бұл сұрақты көбінесе жұптар ажырасқан кезде, бір-біріне кеткен кезде сондай сол кезде қоятын сияқты болды да. Және өзіме мындай сұрақ қойылды. Неге көбісі жаңа екі жаққа кеткеннен кейін көбісі өздерін бір-бірін есте сақтағысы келіп қалады да, кейбіреулерін мүлдем керісінше ұмытқысы келеді. Бейнебаянда сол жайлы. Жаңа піскен режиссер өзінің шетелдік кәсіби әріптестерінен үлгі алуды ұйғарыпты. Себебі тұру бейнеклипте атақты фильмдерге сілтеме жасағанын жасырмайды. «Леон» және «Вечное сияние чистого разума» деген екі кино. Бұны мен жай емес алған. Себебі бәріңіз білетінде Алан мен Айша бұған дейін жүрген болатын бірге жұп білетінде. Және содан басталып алып тұрды бұл. Ал Джоэл мен Клементинаны өздеріңіз көріп тұрғандай Дамил мен Ару ойнаған. Найта кетейік, Тұрсын бұл туындысымен шектеліп қалмайды. Бауыры Жүрсін екеуізі егіздің алдағы бейнебаяндарында өз қолдарын алмақ. Жақында олардан да су жаңа туындылар шығатын болады. Youngsters-ке келетін болсақ, қазір ән жинақтарын дайындауда. Ол әлі үдеріс үстінде, өлеңдер шығарып жатырмыз, нақты шыққан жазылып қойған өлеңдер бар, оның үстіне тағы да қосылуы мүмкін. Ол жағын енді әлі шешіліп жатқан жұмыс, бірақ нақты шығаратынбыз. Сен. Арасында лирикалық та энергияға толы орысша да, қазақша да әндер болмақ, сондықтан күтіңіздер. Айтпақшы, алаңдамаңыздар, Ару топтан кетпеді. Жайғаны біраз уақытын Нұрсұлтанда өткізейін деп шешіпті. Ендеше өсіп қалған Youngsters-пен дебютант Тұрсынның туындыларын YouTube-тан қарап, бағалап жіберіңіз.